Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет. Бұл күн тәртібіндегі көкейкесті мәселелер мен түйткілді тақырыптарды талқылайтын жедел желі хабары. Біз бүгін өңірдегі цифрландыру жұмыстарының қарқыны мен интернет сапасы туралы мәселені қозғайтын боламыз. Осы тақырыпқа қатысты сауалдарыңыз болса, 8700-028-58-69 WhatsApp мессенджер арқылы хабарлама жолдауға мүмкіндіктеріңіз бар. Бүгінгі студия спикері облыстық цифрлық технологиялар басқармасының басшысы Нұрсұлтан Нұрлан. Нұрсұлтан Мырза, қош келдіңіз. Бірден сұхбатқа көшейік. Ең алдымен өзіңіз жетекшілік ететін басқарманың функционалдық міндеттеріне тоқталып өтсеңіз. Қайырлы кеш. Біздің ең бірінші осы сәтті пайдаланып, бүгін келе жатқан мерекемен құттықтағым келіп тұр. Біздің жылықты аналарымыз, әйелдерімізді мерекелеріңіз құтты болсын. Бар жақсылық тілегім келіп тұр. Жалпы біздің басқармаға қатысты облыстық цифрлық технологиялар басқармасы 2018 жылы құрылған болатын. 18 жылдан бері жұмыс атқарылып келе жатыр. Оның бастапқы міндеттері цифрландыру саясатын жүргізу, жергілікті атқарушы орган тарапынан телекоммуникация желілерін дамыту, координация жасау және де мемлекет көрсетілетін қызметтердің ішкі бақылау сапасын арттыру. Осы үш бағытта жұмыс атқарылады. Жалпы басқармада 10 мемлекеттік қызметшіміз бар. Жақсы, енді түсінікті. Цифрландыру бағытына сәлден соң тоқталайық. Алдымен осы телекоммуникациялар бағытында сұхбат өрбітсек. Дәлірге айтқанда, мысалы, өзіңізден басқарма басшысы ретінде айтсаңыз, облыстағы қанша ауыл елді мекен осы ұялы байланыс болсын, жалпы талшықты оптикалық байланыс жүйесіне қосылған. Я дұрыс айтасыз, ол халықтың көкейкесті басты мәселелерінің бірі байланыс және интернет сапасын дамыту, ауылды жетпеген жерлерге жеткізу. Біздің басқарма бұл сұрақтармен айналысады. Жалпы облыс бойынша 416 елді мекеніміз бар. Соның ішінде интернетпен қамтылған 327 ауылды елді мекен. Ал оның ішінде былай санап айтқанда 4G байланыс технологиясы 178 ауылды елді мекенде, 3G 301 ауылда, 2G немесе байланыс тек қана интернетсіз 2G 381 ауылда. Сонда 89 ауылда бізде әзірге интернет қамтылған, интернет жеткен жоқ 89 ауылға. Оның ішінде 28 ауылда дыбыстық 2G технологиясы сөйлесе алу мүмкіндігі жоқ. Айта кететін жай, бұл ауылдар 200-ден төмен ауылдар, кіші ауылдар болып. Халық саны 200-ден төмен ауылдар. Жалпы 2020 жылдан бері біздің операторлармен үлкен қарқынды жұмыс атқарылып келе жатыр. Цифрлық министрлік тарапынан да бірнеше бастамалар қолға алынған. Ең басты ол операторларға қолайлы жағдай жасау. Оны біздің министрлік салықтық жеңілдіктер қарастырған. Кез келген оператор, ол картел болсын, жаңағы кесел актив компаниялары мемлекеттен радио частоталарды алады. Ол мемлекеттік жаңағы ресурс болып есептелетіндіктен сол частотаға олар салық төлейді. Цифрлық министрлік сол салықтардан жеңілдіктер қарастырып 90% жеңілдік, бірақ та олардың алдында операторларға жаңағы 250-ден жоғары елді мекендерге, адам саны 250-ден жоғары елді мекендерге интернет және сапалы байланыс желілерін тарту міндеттемесін қойған болатын. Сонымен 2020 жылдан бері жұмыс атқарылып келе жатыр. 2020 жылы 70 ауылды елді мекенге сапасы жақсарылды. 2G-ден 3G, 4G-ге ауыстырылды. 2021 жылы 72 ауылды елді мекен. 2022 жылы 104 ауылды елді мекен жоспарланған, бірақ қазір оның үлгермеген 58 ауылды елді мекен 23 жылға ауысып, осы қазір жұмыстар атқарылып жатыр. Енді жаңа айтып қалдыңыз ғой, мына операторлардың өздерін мемлекет тарапынан оларға да белгілі бір деңгейде қолдау бар. Солай ғой, иә? Енді олар да қолдауды сезініп, бір лайықты деңгейде қайтарым болу керек қой, тек қана өзінің қара басын қамын ойламау керек деген сияқты.
жалпы операторлар арасында қаншалықты деңгейде бәсекелестік бар? Мысалы, кейбір жағдайларда тұрғындарға таңдау болмай қалатын сияқты. Негізі, дұрыс айтасыз, бұл нарықтық, өзі рыночные отношения жаңағыдай. Нарықтық қатынас қой. Нарықтық қатынастар. Бізде Қазақтелеком, Қазақтелеком ішіндегі Кесел, Актив және Теле 2, Алтел. Осы төрт оператор және де Билайн компаниясы бар, Картел. Картел компаниясы Билайн сауда брендімен. Осы екі компания негізінде бәсекелестік бар араларында. Алайда оны тиісі үкімет деңгейінде қазір бәсекелестікті үлкейту жөнінде, арттыру жөнінде тиісті жұмыстар атқарылып жатыр. Негізінде тұтынушы ретінде мүмкін бәсекелестік керек деп есептеймін. Әрине, сан бар жерде сапа болады, бәсекелестік болған жерде сапасы артады. Жаңа сандарды сөйлетіп айтып отырсыз ғой, бірнеше елді мекендер осы интернет желісімен қамтылды, операторлар осы бағытта жұмысын жүргізіп жатыр деп. Енді сапасы қаншалықты? Осы да бір үлкен күрделі сұрақ сияқты. Өте күрделі сұрақ. Сапасына келетін болсақ, қазір бізде сапасына қатысты бізде әр ел, осы облыста цифрлық министрліктің өзінің инспекциялары бар. Өңір аралық байланыс инспекциясы осы мекемеде сапасын тексеретін өзінің құзыреттері бар. Олар, мысалға, кез келген тұрғындар, олар е-өтініш жүйесі арқылы өзінің елді мекенінде байланыс және интернет сапасына қатысты өтінішін қалдыра алады. Сол өтініш инспекцияға түсіп, инспекция сонда барып тексеріп, егер де арыздағы көрсетілген жаңағы фактілер расталатын болса, онда штраф салынады. Айыппұл салынады дейсіз ғой. Сонда, Нұрсұлтан мырза, менің түсінігімде осы интернет сапасын қадағалауға, жалпы бақылауға уәкілетті орган бұл цифрлық технологиялар басқармасы емес, жаңа айтып отырған сіздің байланыс инспекциясы. Біз енді байланыс инспекциясы басшысымен де хабарласып, қазір, дәл қазір Қазақстан Республикасы цифрлық даму, инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне қарасты телекоммуникациялар комитетінің батыс бойынша өңір аралық байланыс инспекциясының басшысы скайп арқылы тікелей байланысқа шығып отыр. Айвар Тұрғалиұлы, кеш жарық. Енді студиядағы сұхбатты тыңдап отырсыз деп үміттенемін. Жаңа Нұрсұлтан мырза тілге тиек етті. Осы өңірдегі жалпы тек қана біздің өңір емес, осы батыстағы төрт өңір бойынша жауапты екенсіздер. Интернет сапасын қадағалайсыздар. Егер тұрғындардан е-өтініш арқылы арыз шағым түссе, соны зерттеп, нақты іс-әрекеттерді атқарасыздар. Сол бойынша айтсаңыздар, осы өткен жылдың өзінде тұрғындар тарапынан қанша өтініш келіп түсті, ол бойынша қандай жұмыстар атқарылды, кімдерге қанша айыппұл салынды, тарқатып айтсаңыз. Саламатсыздар, құрметті Батыс Қазақстан тұрғыны, қонақтар. Естіліп тұр ма екен мені? Естіліп тұр. Аха. Айта беріңіз. Біздің өңіраралық байланыс инспекция төрт облысты қараймыз. Ол Орал қаласы ішінде, Ақтөбе, Маңғыстау, Атырау облыстары. Орал қаласы бойынша Батыс Қазақстан облысы қосқанда 55 өтініш түсті. 55 тексеріс өткізіп біттір. Сөзіңіз ауызыңызда, бұл қай мерзімде? Былтырғы өтініштер ме? Былтыр 2022 жылы сол бойынша біздер штраф салынып 22 миллион 513 мың теңге штраф салынды. Ол именно сапасы нашар бойынша сондай тексеріс өткізіп, соны анықтадық. Қазір уақытта, так, енді сізге айтып келейім, сосын бұрын қалай бірінші 40 күнне дейін оператор связілерге бұрын штраф аздап 100 МРП болып тек, сентябрьден бастап ол 10 ресей өсіп, қазір 1,5 МРП штраф салынады. Айвар Тұрғалиұлы, кешірім өтінемін, енді айыппұл салғандарыңыз дұрыс, заң аясында қызмет атқарып жатырсыздар. Дегенмен ол айыппұл арқалағаннан әлгі жергілікті тұрғындардың жағдайы жақсарып кетпейді, одан интернет сапасы жақсы болып кетпеуі мүмкін. Жалпы айыппұл мәселені шешіп отыр ма?
Нақты интернет сапасы содан кейін жақсарды ма? Бізді тексеріс ашып, айпул салып, сосын ұйғарым береміз 6 ай. Оны байланыс операторы өзгерту керек, сапасын жақсартып. Мысалы, 21-де біздер тексеріс өткізіп, ол жақсы бай, болашағы ол қайынды, сосын тағы да басқа елді мекендерде Билайнға қарсы ұйғарым беріліп, 6 ай берілді. 22-ші жылы мамыр айында олар 4G стандарт ұялы байланыс қондырдып, халқың елді мекенде байланыс жақсарды сол бойынша. Бәрекелді. Тағы да қандай нақты мысалдар айтар едіңіз. Енді ақыры сіз Skype арқылы қосылып отырсыз ғой. Осы интернет сапасы көңіл көншітеме деген тақырыпты алған кезде WhatsApp Messenger арқылы да бізге хаттар толастаған жоқ. Тіпті енді алысқа бармай-ақ қой, қаланың іргесіндегі кейбір ауыл кенттердің өзінде интернет сапасы мәз емес. Мысалы, Деркөл кентінің тұрғындары шағым түсірді. Арман шағын ауданы, Мұрат Мүңкеұлы 81-83 көпқабатты үйлердің тұрғындары бізде интернет сапасы мүлдем нашар деген өздерінің базынасын жеткізді. Не дейсіздер, жалпы барып аяқтай қадағалап жүрсіздер ме? Ондай өтінішті түсіп жүр, Деркулда оған ұйғырылым берілді. Енді тағы да сондай сапасы нашар бойынша өтінішпен біздің инспекцияда өтініш таңдап, хабарлай емес, өтініш таңдап, сосын скриншот салып, обязательно соны салу керек. Бізге өтініш жазып, тексеріс өткізу, сөйлесе алмаймыз, интернет сапасы шамалы. Сосын қазір показатель качества бойынша 4G ол 5 мегабит болу керек, 3G бойынша 1 мегабит. Сол расталса, біздер тексеріс ашып, өлші өткізіп, проверкі өткіземіз. Енді нақты, мысалы, Деркөл, Зашаған кенті бойынша қолыңызда ақпарат бар ма? Енді мен алыс ауылдарды тоқтамай қояйын. Немесе, Бәйтерек ауданына қарасты, осы Достық ауылында интернет сапасы тым төмен екен. Достық ауылында біздер қаңтар күні өткіздік, тексеріс үш операторды. Оператордың сосын лицензиялық обязательствосы бар. Достық ауылында 10 мыңға жетпейді. 7000 ба 8000 халқы бар екен. Соны біздер голосовой связьбен, дауыстық байланыспен өткіздік. Билайн оператор Билайнның айпул салып, ұйғырым беріп, 6 айға берілді. Теле2 кейселден ондай тексеріс барысында анық кемшілік шыққан жоқ. Достық бойынша қоса кетсем де болады. Сөзіңіз аузыңызда, кешірім өтем. Айвар Тұрғалиұлы, осы сұхбатқа араласып отырғаныңызға рахмет. Сізден ажырамауыңызды өтінеміз. Өйткені хабар соңына дейін тағы да осы тақырыпта сізге қатысты сұрақтар болуы әбден мүмкін. Нұрсұлтан мырза, алғысыңыз бар ма? Достық бойынша осы қаңтар айында үлкен мәселе тұрғындардан өтініштер түскен болатын біздің басқармаға, инспекцияға. Сол бойынша біз жұмыстандық, кесел компаниясының басшылығымен сөйлестік, Билаймен сөйлестік. Олар осы жылы жаңа базалық станциялар қоямыз деп міндеттелді, өздеріне жаңағы сапасын жақсартамыз деп уәдесін берді, былай айтқанда. Яғни осы жылы Достық ауылының тұрғындары үшін интернет сапасы жақсарады. Бәрекелді, біз де енді үміттенеміз. Одан бөлек Нұрсұлтан мырза, мына шекара шебіндегі ауылдардың интернет қол жетімділігі жөнінде айтқым келіп отыр. Керісінше, мысалы, кейде шекара шебінде жатқан алыстағы ауылдарға барған кезде, мысалы, Ресей Федерациясына қош келдіңіз деген ұялы телефонға хабарламалар келіп жатады. Бұл бір жағынан ұлттық қауіпсіздік мәселесі ғой. Дұрыс айтасыз. Қазіргі таңда бізде 121 шекаралық елді мекендер бар. Сол осы шекаралық ауылдар бойынша байланыс және де, былай айтқанда, цифрлық телевидение мәселесі өте өзекті болып тұр. Себебі идеологиялық тұрғыдан да алғанда. Байланыс мәселесі бойынша негізі ол цифрлық министрліктің және үкіметтің деңгейінде шешілетін нәрселер. Бұл себебі екі мемлекеттің арасындағы қарым-қатынастар. Себебі жаңа соглашениелер болады тиісті. Біз бірнеше рет бұл мәселені орталыққа көтерген болатынбыз. Анализ жасадық, қай ауылдарда, қай жерде роумингтер қосылатын. Алайда бұл мәселе әлі ашық. Шешімін табу үшін әлі
біраз жұмыс жасау керек болады. Оны мойындаймыз. Енді Нұрсұлтан мырза, мына WhatsApp желісінде Қаратөбе ауданынан Еркебұлан есімді көрерменнен 5G желісі Батыс Қазақстан облысына қашан келеді деген сұрақ жазылған екен. Оны тіпті шын керек әзірге оқуға өзімде ыңғайсызданып отырмын. Әлі негізінде технология деген өте тез өзгеретін заман. 3G кеше ғана ашылған сияқты еді, қазір 4G-ге көшіп кеттік, енді 5G-ге қарап жатырмыз, ол ертең келетін заттар. 2023 жылдың соңына дейін республикалық қалаларда, Астана, Алматы, Шымкент қаласында толықтай емес, кейбір аудандарында, шағын аудандарында қамтылады деп деген ақпарат бар. 27 жылға дейін барлық облыс орталықтарында қамтылады. Айтқанда. Ол да осы өткен жылдың соңында министрлікпен тиісті аукциондар өткізілді, радио частоталар тиісті мекемелерге берілді. Жақсы. Енді рұқсат болса, Айвар Тұрғалиұлын қайтадан байланысқа қоссақ, жалпы Айвар Тұрғалиұлының жетекшілік ететін инспекциясы осы тұрғындармен қарым-қатынасты жолға қойып, олардың өтініштіліктері бойынша жаңа бақылау жүргізеді деп айттық қой. Яғни тұрғындардың арыз шағымынсыз өздігінен олар бақылау қадағалау жұмыстарын жүргізбейді, солай ма? Иә, осы жерде бір дұрыс айтасыз, өте маңызды мәселе. Мысалға жаңағы Зашиганский, Деркул немесе орталықта байланыс сапасы нашар болып тұратын болса, онда е-өтініш, Егов Мобайл деген қосымша бар. Сол арқылы кіріп, биометрикалық нен барлығын өтіп, соның ішінде е-өтініш сервисі бар. Компьютерден кірудің қажеті жоқ, жаңа мобильді қосымша. Себебі Егов Мобайл мобильді қосымшасында дейсі ЭЦП-ыңызда барлығы онлайн телефонмен қосылады. Сол арқылы е-өтінішке кіресіз, дәл қазір тұрған жеріңізді, адресіңізді жазу керек. Скриншот speedtest.net деген жаңағы сайт бар. Сол арқылы жаңағы интернет жылдамдығын өлшеу болған дұрыс болады. Себебі ол... Сіз айтып отырғаныңызды, мына ел алдында жүрген біздің өзіміз қорытып үлгере алмай отырмыз. Мысалы, қарапайым көрермен, қарапайым тұрғын, сіздің айтып отырғаныңызды, мысалы, барлығын қабылдау үлгермеуі мүмкін. Е-өтініш арқылы жаңағы инспекцияға ақпаратты беру керек. Ол хабарламаймыз, өтініш болу керек, заявление. Жақсы. Айвар Тұрғалиұлымен байланысатын мүмкіндігіміз бар ма? Айвар Тұрғалиұлы, жақсы ақпарат бердіңіз ғой. Енді жаңада Нұрсұлтан мырзамен сұхбаттасқан кезде айтып отыр, сіздер өздігіңізден, яғни тұрғындардың арыз шағымынсыз тексере алмайсыздар. Дегенмен бұл жерде бір қалай айтсақ екен, функционалдық міндеттен бөлек бір патриоттық сезім бола ма, енді көз көріп құлақ естіп отыр, қаланың іргесіндегі ауылдар интернет сапасы тым төмен, тұрғындар тарапынан бір немқұрайлық танытылуы мүмкін, немесе тұрғындар сіздерге арыз шағым жазғысы келсе де оның жолдарын білмеуі мүмкін, өздеріңіз арасына кіріп ақпараттық үгіт насихат жұмыстарын жүргізіп сондай бір әдіс тәсілдерді жүргізесіздер ме? Ондай мәселе біздің министрлікпен жүргізіледі бағдарлама. Енді біздер өтініш түссе, сол бойынша тек тексеріс өткізіп шығамыз. Себебі біздің кәсіпкер кодексіміз бар, операторлар, олар бизнес проверкісіз, оларға бірдеме сұрай алмаймыз, тексере алмаймыз, өлшей алмаймыз. Ендеше болашақта осы тұрғындарға е-өтініш арқылы интернет сапасын нағатысты арыз шағымды қалай жазу керек осының барлығын түсіндірген дұрыс па деп ойлаймыз. Енді Айвар Тұрғалиұлы, уақыт бөліп біздің сұхбатқа қатысқаны үшін көп рахмет. Біз енді келесі бағытқа көшеміз, цифрландыру бағытында ой өрбітеміз. Сізге көп-көп рахмет, еңбегіңіз жемісті болсын. Рұқсат болса, жаңа негізі. Енді бізде Нұрсұлтанымызда уақытты, сондықтан бірден цифрландыру бағытына қарай көшейікші. Осы 3 ай бұрын қателеспесем, осы қоғамдық бақылаудың жетілдірудің бір тетігі ретінде осы цифрлық жүйені дамыту туралы сөз болды. Сол кездегі облыс әкімі бірқатар нақты тапсырмалар берді. Осы QR-код арқылы көрсетілетін қызметтерге қатысты жұртшылықтың қанағаттану деңгейін өлшеу жобасы жүргізіліп жатыр. 3000-нан астам мекеме таңдалды дедіңіздер. Нақты нәтижелер қандай? Дәл қазір біздің басқармамен осы барлық мекемелермен әкімдіктерге тиісті барлық аудандарда 2800-дей мекемеге QR-кодтар берілді. Оның барлығы бір жүйеге жалғанған, жаңағы платформамыз бар.
барлық мекеме, мысалға, аудандағы Бөкей ордасы болсын, жағы, әкімдік, немесе әкімдіктің ішіндегі бөлімдер, солардың директорын, директоры бар, айналысатын мамандары бар, соларда QR-кодтар болады. Сол QR-кодқа кезгілген тұрғын камерасымен өтіп, сонда жағы қанағаттандыру деңгейін өлшуге болады. Сіз онда базовый сұрақтар, 5 сұрақтан қойып қойдық. Жалпы сіздің ең бірінші осында мекеме іші таза ма? Сыбайлас жемқорлық фактілері болды ма? Сіз мынау көрсетіліп жатқан қызметке қандай баға бересіз? Жалпы сіздің ойыңыздан шықты ма, шықпады ма деген бағытта бізге ол ең бірінші социологиялық құрал, инструмент ретінде қарап отырмыз. Сонымен қоса осы QR-кодтар арқылы халықпен кері байланысы нығайту. Әрине. Біз онда осы жүйені 109 қызметімен жалғап жатырмыз қазір, интеграция жасап. Сол QR-код арқылы тұрғындар жаңағы соцопростан өтеді, және соңында өзінің шағымын немесе жаңағы ұсынысын қалдыра алады. Тілегінде жазуға болады, тілегін жазып, иә. Қазіргі таңда тест пилоттық режимде жоба атқарылып жатыр. Толықтай 90% мекемелерге QR-кодтар ілініп қойды. Аудандарда өткенде облыс әкімімен аудан іссапарға шыққан кезде соны тексеріп қайтқан болатынбыз. Жалпы социологиялық тұрғыдан халықтың бұл жердегі бастапқы идея, мысалы 600 мың халқымыз бар, соның 1% 6 мың адамның біз өзінің ойын социологиялық не бойынша өтіп алатын болсақ, біз әкімдік үшін пайдалы ақпарат болады. Қалай жұмысты реттеу керек, қай бағытта жұмыстану керек деген сияқты. Бұл енді қанатқақты жоба, енді жемісті болса бәрімізде енді қуаныштымыз ғой. Жалпы 3 ай өтті, енді кері байланыс бар ма тұрғындар тарапынан осы QR-код арқылы? QR-код арқылы келіп жатыр. Мысалға осы жақындағына колледждерде асхана жұмысын реттеу бойынша ұсыныстар келіп түсті. Студенттерден біраз нелер түсіп жатыр. Ауруханалардан. Енді көбінесе арыздар түседі, бірақ тілектері де бар, ұсыныстар да бар. Былай тиімді жүйе. Ортақ платформаға түсіп отырады ғой. Сізде көріп отырасыздар оны. Облыс әкімдігі көріп, сәйкесінше бір жұмыс барысында шараларын алып отырады, солай ма? Иә, иә, иә. Яса, енді мына цифрландыру бұл енді заманның жетістігі ғой. Бұның игілігі де көп. Әзірге бәрекелді деген тұстармен қатар әттеген айларда болып жатқан жастар немесе жалпы мына жергілікті IT саласының мамандарын қолдау бағытында қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Кемшін қалып жатқан жоқ па? Жаңа бір көрермен осы бағытта өзінің сұрағын жолдапты. Жергілікті IT мамандарды қолдау біздің өңірде кемшін депті. Келісесіз бе? Жалпы келіспеу мұнда негізінде бұл бағытта да жұмыстар атқарылып жатыр. Бізде IT экосистемасын, экожүйесін қалыптастыру бойынша біраз нақты іс-шараларымыз бар. Ол ең бірінші біздің өңірде өңірлік IT хаб құрылған болатын 2019 жылдан бері. Ол IT хаб жас мамандар, университет бітірген, IT компанияларда жұмыс істейтін кез келген біздің жаңағы IT хабқа келіп, осында керекті кеңес, ақпарат, информация ала алады. Сонымен қатар сол IT хабта біз жыл сайын IT программалау мектебін аштық. Онда былтыр 20 шақты студентті, биыл 28 студентті оқытып жатырмыз. Олардың барлығы IT тілімен айтқанда джуниор, жаңағы ең бастапқы сатындағы специалистерді шығарып жатырмыз. Бұл бағытта негізінде кез келген жаңағы заинтересован адамдар бізге келіп ақпаратты ала алады. Біз как раз IT хабта біз өзіміз отырамыз басқарма ретінде. Мұнда IT ассоциациямыз бар. Онда 12 компания, ірі компания жұмыс іздеп келсе де, кеңес іздеп келсе де, сонда барлық осы біздің салаға қатысты мәселелерді талқылаймыз. Яғни IT саласының мамандарын жұмысқа тартуға, олармен бірлесе жұмыстануға ең бірінші кезекте өздерімізде мүдделімізді істі ғой. Иә, иә, иә. Сонымен қатар қосып кететінім, жыл сайын әкімдік тарапынан гранттар бөлінеді. Сол гранттар арқылы студенттеріміз оқып жатыр. Және де Астанада Астана хаб деген үлкен мекемеміз бар министрліктің тұсында. Ол
IT стартаптарды қолдайды, IT бизнесті қолдайды. Жаңағы, егер де жас... Нұрсұлтан Мырза, кешірім өтінеміз, жаңағы бірінші бағытқа байланысты да көрермендерден сұрақ түсіп жатыр, оқымай кетуге болмас. Мына сапаны көтеруге не кедергі, және тариф неге ай сайын рұқсатсыз көтеріле береді деп жаңа қалауданы Егізбаев Жасқанат есімді көрерменіміз сұрақ жолдапты. Немесе екінші сұрақты қатар оқу жерек, қаланың іргесіндегі бірінші саяжайда тұрамыз, интернет өте нашар, соның мәселесі шешілем екен деп, екінші көрерменіміз Әділбек есімді өзінің сауалын жолдап отыр. Сапасына кедергі болатындай, негізі қазіргі таңда... Көтеруге не кедергі дейді сапаны? Сапасын көтеруге кедергілер жоқ, бір жұмыстар атқарылып жатыр. Ең бірінші біз халықтың тарапынан жаңағы айтып отқанда е өтінішке халық өзі де жеткізіп отыру керек. Біз басқарма тарапынан да аудандармен жұмыс істейміз, қаламен жұмыс істейміз. Жаңағы қоса кететінім, біз е өтінішпен қалай жұмыс жасау керек, үгіт насихатты біз өзіміз басқармамызбен атқарып жатырмыз. Памяткаларымыз бар, бүкіл ауылдарға, барлық ауыл әкімдеріне бәріне жолдап қойған болатын. Ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырмыз дейсіз ғой. Ал жақсы, мына тұрғындардың талабы болу керек, е өтініш арқылы жолдау керек деп отырмыз ғой. Ал енді мына әлеуметтік нысандар, мысалы мектептерде де кейде интернет сапасы төмен болады, оқушылар сапалы білім игеруіне кері әсерін тигізеді ғой. Мысалы сол кезде өздеріңіз тікелей қадағалай аласыздар ма жаңағы инспекция? Әлде онда да жеке тұлғалар арыз шағым түсіру керек пе? Мектеп бойынша бізде кешенді жоспарымыз бар. Жалпы мектепте негізі бірнеше ең үлкен проблема ол 370 мектеп болатын болса, оның 32-сі халықаралық стандартқа сай. 32 мектепте байланыс жылдамдығы. Осы бүгін үкімет кеңесінде осы мәселе талқыланған болатын. Облыс әкімімен тиісті тапсырмалар берілді. Бұл жерде бюджет қаражатына байланысты. Жаңағы жылдамдығын жоғарылату бойынша бюджет қаражатын қосып, нені жылдамдату керек. Бұл бірінші мәселе, екінші мәселе шалғай ауылдардағы елді мекендердегі мектептер. Малокомплектный школалар, онда жеткізу үшін оптоволокно тарту керек. Ол өте қымбат. Және де оны тарту үшін кейде экономикалық тұрғыдан тиімді болмайды. Бірақ сонда да қазір министрлікпен, әкімдікпен жұмыстар атқарылып жатыр. Жаңа сұрақ бойынша айтатыным, жаңа саяжай, бірінші саяжай деген сияқты. Иә, бірінші саяжай. Ол аэропортқа барып жатқан жолда. Билайн байланыс компаниясы осы өткен айда бір жаңа базалық станциясын орнатқан болатын. Қазір біз кеселген... Күнгеше орнатып отыр ма сол жерде? Осы бір-екі ай тұрғысында. Қазір кеселге де біз міндеттеме қойып жатырмыз, айтып жатырмыз. Инспекция тарапынан да бірнеше осы бойынша тексеру болған болатын. Мәселе шешіледі деп ойлаймыз. Ал жаңа сапасына кедергі ол планомерно жасалынатын жұмыстар. Ол ең бірінші халықтың өзінен бір бастамашылық болу керек. Халық өзі де е өтініш арқылы осындай жерде проблема болып жатыр деп жеткізіп отыру керек. Жақсы түсінікті. Енді мына цифрландыру бағытында бізде автобус, смарт қала деген сияқты жобаларымыз болды ғой. Әлі де жалғасып жатыр ма? Жемісін беріп жатыр ма? Жалпы қалай? Өзін-өзін ақтады ма? Өзін-өзі ақтап жатыр. Смарт қала, смарт сити концепциясы аясында бізде өңірде бірнеше жобалар атқарылып жатыр. Мысалға автобустарда электронды төлемдер. Былтыр тамыз айынан бастап дифференциалдық тарифке өткен болатын. Онда жаңағы 80 теңге картамен, жаңағы қосымшамен, немесе 150 ақшалай, қолма-қол ақшалай. Бұл өте осы жүйеге өткеннен кейін бізде салықтық түсімдер, қала әкімдігінде салықтық түсімдер көбейе бастады 20%-ға. Және де биылда бір тиімділігі өте тиімділігін көреміз деген болжам бар. Жақсы, енді Нұрсұлтан Мырза мына интернет сапасын сөз еткенде шыны керек көбінесе енді кемшіліктер көп айтылатын жасырын емес. Мысалы қазір дәл қазір мына сұрақ қойып жатыр. Жаңа бірінші саяжайда айтып алу жиғанша, екінші саяжайда да теле 2 атымен ұстамайды дейді. Түрекенге қарасты елді мекендердегі интернет сапасына қатысты мен арыз шағым түсіріп отыр. Енді бұл былайша айтқанда қалаға іргелес елді мекендер. Енді кейбіреуі осы көкжайшықтан бізді көріп отырып, сұрақ жолдауға да мүмкіндігі болмай отырған болар. Интернет сапасы болмай. Жалпы енді дегенмен бәрін бірдей жоққа шығаруға хақымыз жоқ. Интернеттің сапасын арттыру, цифрландыру бағытында өңірде бірқатар іс-шаралар атқарып жатыр. Кемшіліктер де жоқ емес. Енді алдағы уақытта жұмыс ауқымды,
интернеттің игілігін көретін тұрғындардың қатары күн санап көбейе берсін деген тілегімізді айтқым келеді. Еңбегіңіз жемісті болсын. Рахмет. Қадірлі телекөрермендер, дәл осы тұстан тізгінді тартамыз. Келесі аптада кездескенше, аман сау болыңыздар.